Қорқыт атаның нақыл сөздері. Құмды қаншама үйгенмен төбе болмас. Дүниеге келмей бақ, келсең бірақ өлмей бақ. Инабатты болса әйел көрікті, ақсақал жарасса шал көрікті, сүйікті болса ағайын көрікті. Қызы анадан үйренбей өнеге алмас, ұл атадан үйренбей сапар шекпес. Ұл ақылды хош көрмес, ата үлгісін көрмесе, қыз жарытып ас бермес, ана үлгісін көрмесе. Сауыттың қасиеті қылышпен ұрғанда, аттың қасиеті жаудан алып шыққанда көрінер. Ұлдың күні күн емес, атадан мал қалмаса, ата малы пұл емес, баста ақыл болмаса. Ананың хақы Құдайдың хақы. Қанша тасып тулағанмен су теңізді толтыра алмайды. Қанша қалын жауғанмен қар көктемде қалмайды. Гүл жайнаған қалын да қара күзге қалмайды. Ата даңқын шығарып, өзінің тегін қуған балаға ешкім жетпейді. Дәулетті ұл ошақтың қоры, дәулетсіз ұл атаның соры. Қыз ақылды ескермес, ана үлгісін көрмесе, ұл жарылқап ас бермес, әке үлгісін көрмесе. Анадан өнеге көрмеген қыз жаман, атадан өнеге алмаған ұл жаман. Құстың қонар жерін су білер, малдың барар жерін ну білер. Адам өмірі қамшының сабындай ғана қысқа екен, досы көп, ұрпақ тәрбиелеген ұтады екен. Дүние мал шашылмай мырза деген атақ жоқ. Ат жемейтін ащы шөптің шыққаннан шықпағаны игі. Адам ішпес ащы судың аққаннан ақпағаны игі. Атасының атын шығармаған жігерсіз ұлдың туғаннан тумағаны игі.